Елімізде ұстаздар күні аталып өтуде. Бұл мейрам мемлекет үшін үлкен маңызға ие. Мұғалімдер күніне арналған іс-шаралар Қостанай қаласында да көрініс табуда. Кәсіби мереке қарсаңында ұстаздардың мерейін асырып, еңбегін бағалау, ерекше құрмет көрсету дәстүрге айналған. Ұстаздарды ұлықтау, ұйымдастырылған іс-шараның негізгі мақсаты осы болды. Өңіріміздің түкпір-түкпірінен жиналған мамандарды мерекелерімен құттықтау үшін облыс әкімі Архимед Мұхамбетов келіп, ағарту саласында еңбегі сіңген мұғалімдерді жеке марапаттармен мадақтап, төс белгілер табыс етті. Қадірлі бүгінгі салтанатты шараға қатысушылар, халқымызда ұстаз талантты болса, шәкірті талапты болады деген дана сөз бар. Сіздер табанды еңбектеріңізбен, тынымсыз ізденістеріңіздің арқасында ұлт болашағын тәрбиелеуге өлшеусіз үлес қосып келесіздер. Бүгінгідей мерейлі сәтте баршаңызға дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, істеріңізге сәттілік тілеймін. Шәкірттеріңіз биік шыңдардан көрініп, мәртебелеріңіз асқақтай берсін. Мерейлі мерекелеріңіз құтты болсын. Тәрбиелі мамандық иелері марапатталған жиында мемлекеттің негізі мен кемел келешегі білімді ұрпақ қолында екендігі атап өтілді. Ал жастар болашағының жарқын болуы педагогтарға тікелей байланысты. Бүгінгі шара керемет өтіп жатыр. Барлық ұстаздарды мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Қоғам қылатын ол адам ғой, адамның адамшылығын танытатын ол алғашқы ұстаздар. Ұстаздар қауымын шын жүректен құттықтаймын бүгінгі мерекемен. Елбасымыз әрбір жолдауында ғылым мен білімге үлкен мән береді қазіргі таңда. Осы жылғы жолдауда ерекшелік емес, білім гранттары ыңғайлы мектептің өзі де біздің шәкірттерімізге үлкен серпін беріп жатыр деген ойдамыз. Бүгінгі іс-шарада мадаққа ие болған барша әріптестерімді, өзімнің әріптестерімді жеке меншік мерекелерімен құттықтаймын. Биылғы жыл енді өзіміздің ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығымен тұспа-тұс келіп тұрғандықтан біз үшін бұл үлкен мәртебе. Осындай сахнада отырғанымызға, осындай мектептерде балаларымыз білім алып жатқанына өте қуаныштымыз. Ұстаздық жолдың жүгі ауыр, алайда сол жолда аянбай тер төккен мамандар бүгінде еңбектерінің жемісін көруде. Төл мерекеде әріптестеріне деген жылы лебіздерін де білдірісіп жатты. Биылғы ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығымен бірге тұспа-тұс келіп тұрған бүгінгі мерекелік күнмен барлық әріптестерімді, ұстаздарды кәсіби мерекелермен шын жүректен құттықтаймын. Бұл ұстаз ұлы есім, шәкірттердің бойына тек қана білім нәрімен сусындатып қоймай, саналы тәрбие беру жолында еңбектеріңіз жана берсін. Шәкірттеріңіздің құрметі мен махаббатына бөлене беріңіздер. Мерекелеріңіз құтты болсын, мерейлеріңіз үстем болсын. Қоғам үшін маңызды мереке болашақта да жалғасын таба беретін болады. Жалпы ең абзал мамандық иелеріне кәсіби мерекеде ғана емес, жыл 12 ай құрмет көрсетсек те ешбір артықтық етпейді. Рахат Сейітхан, Бақтияр Жантаев, Қостанай, телеарнасы.